Түркістанда медициналық мақта қоймасы өртенді. Өрт сөндірушілер Түркістан қаласындағы болған өртті 2 сағаттай сөндірген. Өрт оқиғасына 9 өрт сөндіру техникасымен 36 жеке құрам қатысуымен 8-26 минутта өрт оқшауланды. 9-07 кеткенде шамасында өрт толық сөндірілді. Өрт 600 шаршы метр аумақты қамтыды. Тілсіз жау сағат 8:28-де толықтай сөндіріліп бітті. Өрт сөндіруге 30 өрт сөндіру қызметкері және төтенше жағдай департаментінің апаттық құтқару қызметінің өкілдері жұмылдырылды. Шымкенттік полицейлер тонау қылмысына күдіктіні құрықтады. Ағымдағы жылдың 23 маусымда Шымкент қалалық Әл-Фараби полиция бөлімінің кезекшісіне таңғы сағат 7:30 шамасында Шымкент қалалық нөмір 2 ауруханасына жеңіл дәрежелі жарақатмен 1974 жылы туған Шымкент қаласының тұрғыны түскені туралы хабарлама түскен. Оқиға орнына барған полиция қызметкерлеріне 1974 жылғы азаматша арызданған. Ол өз арызында Шымкент қаласында орналасқан банктердің бірінде 300 мың теңге ақша алғанын, алайда шамалы уақыт өткеннен кейін белгісіз тұлға артынан келіп күш көрсету арқылы 300 мың теңгесін және маркасы Samsung ұялы телефон тартып алып, белгісіз бағытқа қарай ізін суытқанын көрсеткен. Шымкент қалалық істер басқармасы Әл-Фараби полиция бөлімінің криминалды полиция қызметкерлерімен жедел іздестіру шарасында Шымкент қаласының тұрғыны 1979 жылғы азамат анықталып ұсталып жеткізілді. Аталған жайт бойынша Әл-Фараби аудандық полиция бөлімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 191 бабымен қылмыстық іс қозғады. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында 1989 жылы туған Шымкент қаласының тұрғыны ұсталды. Тергеу барысында аталған күдікті азамат өзінің қылмысын толығымен мойындап, қазіргі таңда азаматқа қатысты бұлтартпау шарасы, яғни күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы қолданылған. Осы факті бойынша қазіргі таңда тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда күдікті қамауда. Айғақты зат ретінде күдіктіден маркасы Samsung ұялы телефоны тәркіленіп алынды. Күдіктінің басқа да қылмыстарға қатысы бары анықталуда. Сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкент қаласының полицейлері қала тұрғындарына көшелерде және қоғамдық орындарда белгісіз азаматтармен мәміле жасаған кезде мұқият және сақ болуды ескертеді. Егер де сіз осындай жайттың жәбірленуші немесе куәгері болсаңыз, 102 нөміріне полицияға дереу хабар беріңіз. Тыңдаңыздар.